6 жасқа толған балаларға арналған фильм. Жоқ, рахмет. Бірден ұсынысыма көшейін. Менің жасөспірімдер дайындайтын клубымды білесің. Сол клубқа сен сияқты жас бапкерлерді жинап жатырмын. Дос, мен саған бағана айттым, футбол туралы ұсыныс болса, мен келіспеймін деп. Оның үстінде кішкентай балалар мені жақтыртып кетті. Жидаламыз. Балалар, тезірек. Балалар. Міне мақсат, осы дарынды балалардан саған жақсы нәтиже шығару керек. Мен жұмыс істей алмаймын, ренжіме. Неге? Себебі, мен сенімен келіскен уақытта мына балалардың дәл бұндай кішкентай болады мен білген жоқпын. Екіншіден, бұлармен бір жетістікке жеткенше одан да тау қопарып, жер тегістеген оңай болады. Сондықтан ренжімеші, мен кете берейін, Тұра тұршы, мақсат. Киім ауыстырдыңдар ма? Жақсы. Сендерді ғана күтіп тұрмыз. Қазір жаттығуды бастаймыз. Балалар, таныспойындар. Бұл жігіттер командамыздың жаңа ойыншылары. Бүгінгі жаттығу баршаң үшін маңызды. Себебі бүгін біз команда капитанын сайлаймыз. Бапкер, негізі өз арамызда капитан бар. Капитан бар? Қане бір қадам алға шықсын. Қайсың капитан? Бірақ ол қазір арамызда жоқ. Енді қайда? Білмейміз қайда екен. Мен естіген бойынша ол ата-анасымен шетелде қыдырып жүр. Қыдырып жүр? Сонда капитандарын қыдырып жүр, ал сендер жаттығудасыңдар ма? Зейнетке шығып кеткен шығар. Наш, сендердің зейнетке шыққан капитандарыңды күтіп отыратын уақыт жоқ. Сондықтан өзі жоқтың көзі жоқ, капитанды бүгін сайлаймыз. Қазір 15 минут алаңдайнап жүгіресіңдер. Сосын не істейміз, ағай? Сосын не істейтінді айтам. Кеттік. Жүгіреміз. Жылдамдық қосамыз.
Біз сонда осылай футбол ойнамай жүгіре береміз бе? Бірінші денені қыздырып алу керек, содан кейін ғана футбол ойнаймыз ғой. Солай ма? Ей! Жақсылап істейміз. Ағай, сізге бір сұрақ қойсам бола ма? Қой. Біз осы футбол ойнаймыз бе? Әрине ойнаймыз. Бірінші дене қыздырып алайық, сосын футбол ойнаймыз. Футбол ойнай берсек, дене онсыз да қызады ғой. Дұрыстап тұрып тыңдап алыңдар. Дене қыздырмай тұрып, еш уақытта футбол ойнап кетуге болмайды. Себебі ойнап жүріп, бір жерлеріңді жарақаттап аласыңдар. Сондықтан да көп сұрақ қоя бермей, істеңдер. Бел жақсылап қыздырамыз, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Жақсылап істе, Арқат. Дұрыстап істе. Иықты жақсылап қыздырамыз. Артқа. Ал балалар, дене қыздыру жаттығуларын бітірдік. Денеміз жақсылап қызды ма? Ендеше қазір өздерін көптен күткен футбол ойнаймыз. Ол үшін екі командаға бөлінеміз. Бірінші команда, жаңадан келген балалар, сендер бір командасыңдар өздерің, ал сендер екінші командасыңдар. Ойнаймыз ба? Дәулет, пас. Жылдам, пас береміз. Жақсы, Нияз, жақсы, қорықпай секір. Нияз, қорықпай секір. Мақсат, менің бір жақсы жаңалығым бар. Жақында жолдастық кездесу жоспарлап жатырмын. Жалпы балалардың дайындығы қалай? Жаман емес. Жалпы балалардың қандай деңгейге жеткенін осындай жолдастық кездесу арқылы көруге болады. Анау ойнап жүрген 4 бала кім? Жаңадан келген бе? Қалай, сен өзің басында айттың емес пе? Команданы өзіңе ыңғайлетіп реттеп ал деп. Не сол? Жоқ, ең бастысы футбол ойнай алса болды ғой. Біздің мақсатымыз алдағы ойынды жеңу. Арқат, адамға емес доп ойнамайсың ба? Айып доп, Аян. Орындаңдар. Жақсы, Мақсат. Соны айтуға келген ғой. Сәттілік. Жақсы. Жақсы, Нияз, қорықпай секір. Тез, Арнұр, пас береміз, Арнұр. Паспен. Жылдам. Жақсы. Жақсы балалар, бүгін өте жақсы жаттығу болды. Жақсы ойнадыңдар. Енді ойынның қорытындысын, яғни капитанның кім болғанын сосын айтам. Барып киіне беріңдер. Ал балалар, бүгінгі ойынның нәтижесі бойынша команда капитаны Дәулет болады. Неге Дәулет? Себебі Дәулеттің бойында нағыз капитанға сай мінез құлық, көшбасшылық қасиеттерді байқадым. Міне сондықтан да бүгіннен бастап капитандарың Дәулет. Жарайды, бүгінгі осы, ертең жаттығуға кешікпегендер, жарай ма? Жақсы. Капитан болғаның құтты болсын. Асыл Шоқан секілді бол. Сен де Елдос Ахметов секілді мықты қорғаушы бол. Рахмет.
Жігіттер, таныс қойық. Есім Бауыржан болады. Жаннұр. Жаннұр деген қыздың есімі емес пе? Жаннұр деген ұлдың да есімі бар. Бүгінгі жаттығу мен үшін қиын болды. Неге? Енді мен ауладағыдай футбол ойнаймыз ба деп ойласам. Ой, бұл аула футбол емес, бұл жерде кәсіпқой футболшылар ойнайды ғой. О, бауырсақ. Қалайсың, көп кездеспедік қой. Дым арықтамапсың ғой. Ой, бұл футболмен айналысты не, айналыспады не, нәтиже болмайтын сияқты ғой. Жігіттер, олай айтпасаңдаршы. Бауырсақ, доста болдың ба не? Кездесеңіз. Бұлар кімдер? Жоғары сыныптың балдары ғой. Жақтасқан үшін көп рахмет. Саған бауырсақ деген ат ұнай ма не? Енді бауырсақты ысытсаң, жеген рахат емес пе? Негізі бауырсақ бәріне ұнайды ғой. Бірақ саған айттың не, айтпадың не. Солай емес пе бауырсақ? Кеттік жүріне. Бала атың кім? Дияр. Бұрын футболға қатысып едің? Жоқ, бірақ достарымызбен күнде футбол ойнаймыз. Енді неге су бөтелкесімен ойнап жүрсің? Добым жоқ болған соң су бөтелкесімен ойнап жүрмін. Добың қайда? Ой алдында көліктің астына кіріп жарылып қалған. Өкінішті. Ендеше мына қоқысыңды алып, ана қоқыс жәшігіне салуды ұмытпа. Ал сіз кімсіз? Менің есімім Мақсат. Мен футболдан бапкер болам. Өзімнің клубым бар. Дәрігер сен сол клубқа ойнауға шақырсам келесің бе? Өзге де жақсы емес пе? Өйтіп далада су бөтелкесін теуіп жүрмейсің. Кәдімгі кәсіпқой футболшылар ойнайтын доппен алаңда ойнайсың. Мен қуана келісетін едім, бірақ оны мен шешпеймін. Жігіттер, сендер қай маңда тұрасыңдар? Осы жақын маңда тұрамыз, өзің қайда тұрасың? Мен де осы жақын маңда тұрам. Міне, әкем де келді. О, балам. Арқат, неге саған бір түссе ұялмай бізге айта бер. Рахмет досым. Қалайсыңдар, балақайлар? Жақсы өзіңіз қалайсыз? Жаттығуларың бітті ма? Иә. Жақсы, әкешім. Қараңыз, бұлар біздің командамызға жаңадан келген ойыншылар. Дәулет пен Нияз. Жарайсыңдар, балақайлар. Арқат балам, ертерек үйге қайтайық. Анашың ыстық бауырсақ жасап қойды. Бауырсақ дейсіз бе? Жақсы жігіттер. Жақсы. Жақсы, балақайлар. Сәттілік. Мыналар отбасылар мен бауырсақты жақсы көретін сияқты ғой. Солай екен. Болмасын. Енді оны кім шешеді? Апам шешеді. Сол кісіден сұрап көріңіз. Ол кісі қайда? Ішінде тәтті мақты сатады. Әне өзі де келе жатыр. Дияр балам, мұнда не істеп жүрсің? Мен сені іздеп жүрмін ғой. Саламатсыз ба? Есімім Мақсат болады. Мен футбол бапкер едім. Иә, мен сізді танып тұрмын. Сіз Қайраттың бұрынғы ойыншысы емессіз бе? Иә, бұрын Қайратты ойнағам. Қазір Дияр сияқты жас балалар жинап, солардан бір команда құрсам деген ойым бар. Яғни бапкерлікті жаңадан бастап келе жатырмын. Жақсы екен, дұрыс шешім қабылдапсыз. Жаңа ұлыңыздың футболға деген екенін байқадым. Ынтасы зор сияқты. Менің балам футболды өте жақсы ойнайды. Ана допты ауада тебеді ғой, соны таң атқаннан кешке дейін қоймай тебеді ғой. Ой, кешіріңіз, мен сіздің сөзіңізді бөліп жіберген сияқтымын. Айта беріңіз. Диярды сол өзім жаттықтап жүрген клубқа шақырсам деп едім. Әрине сіз қарсы болмасаңыз. Жоқ, мен қарсы емеспін. Мен баламның футболмен айналысқан қалар едім. Ендеше келістік қазір.
Міне, мына мекен-жай бойынша ертеңнен бастап Диар жаттығуға келсін. Жақсы, рахмет. Мен сізге ризамын. Диар міндетті түрде сіздің жаттығуыңызға барады. Сіздерге рахмет, сау болыңыздар. Диар, ертең кешікпей кел, Жақсы. Жақсы, Диар. Жақсы. Дәулетжан, әлгі жаттығуларың не болып жатыр? Жақсы болып жүр. Бүгін жаттығуда 3 гол тықтым. Ой, бәрекелді. Оның бәрін қалай соғып жүрсің? Екеуін баспен, біреуін қайшылап түйіп салдым. Ал емес. Мақсат ағай да риза болып қалды. Мақсат деген кім? Мен сіздерге таныстырмаппын ғой. Ол біздің футболдан беретін ағайымыз. Өз ісінің маманы. Бұрындары футболшы болған. Ой, жақсы екен. Ай, баланың шайын берсінші. Иә. Ала ғой қолын. Әже, Ау. анам мен әкем қашан келеді? Сағынып кеттім. Жақын арада келіп қалатын шығар. Саған не алып келсін? Жаңадан топ сатып алып берсінші. Жарайды, хабарласса айтайын. Жарай ма? Одасам көп болды ол көрмеген. Қалайсың? Жақсы, өздерің қалайсыңдар? Мен сол шетелден келгем демалып ата-анаммен. Мықты. Жақсы демалып келген сияқтысың ғой? Әрине. Мен жоқ кезде команда ойыншылары көбейіп кеткен сияқты ғой, Сенің есімің кім? Диар. Ал сенің есімің кім? Менің есімім Досан. Бірақ достарым мені Досантос деп атайды. Сен футбол ойнай аласың ба өзі? Қазірше ештеңе деп айта алмаймын. Алаңда көресің ғой. Ал олар келдіңдер ме? Ағай, есіңізде ме? Сіз жақсы ойыншылар болса алып кел деп едіңіз ғой? Иә. Міне, Айбек алаңда доппен жақсы ойнайды. Кеше жаттығуға келе алмай қалған. Жақсы, қалай ойнайтын қазір алаңда көреміз. Иә? Киіндер, күтемін сендерді. Архат, мен жоқ кезде көп өзгерістер болды ау дейме? Иә, мен салмақ тастадым. Жоқ, сен жайлы емес сұрап жатқаным. Жалпы команда жайлы сұрап жатырмын. Жаңа бапкер мен балалар келді, байқадың ба? Иә, байқадым ғой. Сұрап жатқаным да сол. Айтпақшы, қазір капитан сен емессің. Қалай мен емес, енді кім? Дұрыстап істейміз. Ой, айтсаң сен. Дәулет. Түсінікті. Ағай, капитан неге анау балаға беріп қойғансыз? Осы уақытқа дейін қайда болдың? Дәулет жақсы ойыншы. Сен жоқсың, сондықтан Дәулетті капитан қылдық. Ағай, сіз менің әлі қалай ойнайтынымды көрген де жоқсыз ғой. Және де ана Дәулеттің капитан болғанына мен келіспеймін. Ендеше қазір былай істейміз. Екі командаға бөлініп футбол ойнаймыз. Сонда кімнің капитан екенін анықтаймыз. Сапқа. Дәулет, Досан, бір қадам алға.
1-2 саналыңдар. Бірінші. Екінші. Бірінші санақ аяқталды. Жақсы. Бірінші қатардағылар Досанның командасындар, екіншілер Дәулеттің. Футбол ойнаймыз. Сапқа. Тоқташ, сен өзі жаңадан келе салысымен бірден капитан болатындай кімсің өзі? Онда сенің шаруаң болмасын. Сен қай ауладансың өзі? Ош, жақын жердегі аулада тұрам. Менің қай жерде тұратынымда не шатағың бар? Жақын жерде тұратын болсаң, бір жерде кездесейік. Сол жерде барлығымыз футбол ойнаймыз, және де кімнің мықты екенін анықтаймыз. Балалар. Бек, Дияр, осындасыңдар ма? Жарайсыңдар. Ойындар ұнады. Бүгіннен бастап біздің командаға қабылдық деп есептей беріңдер. Құттықтаймын. Мынау сендерге. Ал. Айбек, Дияр, Бауыржан. Ал, құтты болсын. Рахмет, ағай. Ұнады ма? Иә. Енді жақсы ойнаңдар. Дәулетжан, уайымдама, біз Досандарды міндетті түрде жеңеміз. Иә, Нияз дұрыс айтады. Егер барлығымыз жақсы ойнасақ, міндетті түрде жеңіске жетеміз. Жігіттер, мен сендерге оларды жеңуге көмектесем. Дияр, Ау, Досандарға қарсы футбол ойнауға қалай қарайсың? жақсы. Сенің бізге көмегің керек. Досандарды жеңуге көмектесесің бе? Жақсы ойнайық. Онда 1 сағаттан кейін футбол алаңында кездесеміз. Иә, жарайды, жүріңдер. Алақай, анашым, мені футбол клубына қабылдады. Жақсы болды ғой, балам. Мен саған сенгем. Апа,
бірақ мен сізге сабақтан кейін көмектесе алмайтын сияқтымын. Ештеңе етпейді. Жаттығуыңнан не келіп көмектесесің? Ең бастысы балам сабағыңды жақсы оқып, жаттығуыңнан қалмасаң болды. Анашым, мен бара берсем бола ма? Достарымызбен футбол ойнаймыз деп келісіп қойып едік. Жарайды, бара ғой. Бірақ балам, ойнап жүрген кезде бір жеріңді жарақаттап алмас жарай ма? Уайымдамаңызшы, бәрі жақсы болады. Жаным сол, абайлап ойна. Анау қорапты қоқысқа тастайсашы. Жарайды. Бізді қандай жерге шақырған? Бастаймыз ба? Жоқ, қас, тағы бір бала келу керек. Архат, сен де ойнайсың ба не? Иә. Ал енді бастасақ болады. Солай ма, Архат? Жарайды онда, өзің білесің. Не болды, ұтылдыңдар ма? Иә, ұтылдық. Бірақ сендер тәртіпті озып дөрекі ойнадыңдар. Біз дөрекі ойнаған жоқпыз. Сендер өздерің нашар ойнайсыңдар. Балалар, уақыттарым бітті. Алланың ақшасын төлейді. Ағай, қандай ақшаны айтып тұрсыз? Балапаным, қалайсың? Футбол ойының қалай өтті? Жақсы. Қолыңды жуып жүр, шай ішейік. Жоқ, анашым, мен бөлмеме барып демалайын. Жарайды, ендеше мен әкең келгенше ас әзірлейін. Жарайды, келістік.
Алло. Алло, Мақсат, менде жақсы жаңалық бар. Біздің командамызда балалар арасында болатын турнирге қосыпты. Сол себепті дайындықты күшейтіңдер. О, мынау жақсы жаңалық қой. Болды, дайындықты күшейтеміз. Аха. Сендерге не болған? Түрлерің не мынау? Турнир болса жақындап қалды. Сендер не? Төбелесіңдер ме? Нияз, не болды аяққа? Ештеңе ағай. Сен мына түріңмен турнир тұрмақ жаттығуға да қатыса Бар үйіңе. Бірге бар, Айбек. Дәулет, не мына түрлерің? Дәулет, доп тебер алдында асықпа. Бірінші допты ұстап қойып ал. Одан кейін қақпаға қара. Міндетті түрде күшке тебу емес, техникаға теп. Жарай ма? Ағай, онда өзіңіз теуіп көрсетіңізші.
Осымен жаттығу аяқталды. Бара беріңдер. Ағай, команда капитаны мен болайын. Тосан, сен неге бір айтқанды қайталата бересің? Команда капитаны Дәулет. Көп сөйлей берме бар. Ертең кешікпей кел. Дәулет, бүгін тағы ойнамадық па? Нағыз футболшылар тәртіпті бұзбай ойнайды. Дәулет, тезірек болсаңыз. Қазір Айнаш. Айнаш? Айбек дегенім ғой. Айнаш дегенде ат жарасады екен ғой, ә? Жігіттер, ертең ағайға соңғы рет айтып көрем. Егер де ертең ағай мені капитан етіп сайламаса, онда командадан үшеуміз де кетіп қалайық. Дәулет, Айбек, жүріңдер бірге қайтамыз. Бәрі мен жақта тұрасыңдар ғой. Кеттік. Енді түсіндім Дәулеттің қалай капитан болғанын. Ала Дәулет, қалайсың? Бүгін жаттығу өтті. Жаттығу өте жақсы өтті. Біз бүгін пенальти теуіп үйрендік. Мақсат ағай пенальтиді әдемілеп орындап, топты тура 9-лыққа салды. Мен сол кезде болсам, бір гол салғызбас едім. Ой қош, Мақсат ағай топты сенімен қоса қақпаға салып жіберетін еді. Балам, есікті ашшы. Ала Дәулет, мен үйіме біреу келіп тұр, жарайды мен барайын, ә? Нияз, сәлеметсің бе? Сен қайда жүрсің? 2 апта бойы биден жаттығуға келмей. Анаң үйде ме? Нияз, балам, кім келіп тұрған? Маған ғой анашым.